Мәжлис биткен жерге барып отыратын еді дейді. Мәжлис дегеніміз жиналыс емес. Мынау отырыс бар ғой, отырыс. Мысалы, тоо олады. Соның қай жерден біткен, сол жерге барып отыратын еді дейді. Баянур бизалик және осы нәрсені әмір ететін еді дейді өзі. Өзі де солай істейтін еді және адамдарға да сол нәрсені істейтін еді дейді. Әмір ететін еді дейді. Енді мынандай бір сөз бар екен де, шарафул мәкан бил мәкин. Мына сөзді жаттап алайық, шығарамыз. Шарафул мәкан бил мәкин. Бір орынның құрметті болуы сол жерде отырған адамға қарай өзгереді дейді. Мысалы. Михраб не үшін қадірлі, құрметті бұл жер? Немесе минбар не үшін қадірлі, құрметті? Кімнің орны? Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам орны. Сол қараңыз, орын сол жерде тұрған адамға қарай қадірленеді дейді. Мысалы, егер бір адам келді де, құрметті бір адам келіп, есіктің аузына отыратын болса, сол жер не болады дейді? Төр болады дейді. Өйткені шарафул мәкан бил мәкин дейді. Бір орынның қадірлі болуы, құрметті болуы сол жердегі отырған адамға қарай дейді. Баяғыда медреседе оқып жүрген кезде бір ұстаз келетін Түркиядан. Жүре алмайды. Екі адам қасына бүйтіп ұстап жүреді. Отырған кезде орнынан қайтып тұра алмай қалады. Сол мешітке кіреді, уағызды мына жерде отырып айтпайтын еді. Естен кіреді, сол жерге орын дайындап қояды. Біз бәріміз былай қарап отырып уағыздың дайтын едік. Мешіттен кіреді, отырады, уағызын айтады, намазын оқиды, сол отырып оқиды намазын. Сол жерден қайттан шығып кетеді. Сол кезде сол орын не болып есептелінеді? Төр. Сонда қарасаңызшы, кейде біреумен бүйтіп амандасқаннан кейін айтады ғой, бұл қолын жумайын дейді ғой енді. Ана қолын ұстағаннан кейін ана бір не сияқты да, қадірлі сияқты. Осыған байланысты бір нәрсе айтып кетейінші мен. Мысалы, қазір осы жерге қайтадан келемін, осы нәрсені айтқым келіп жүрген еді, соны айтайын. Мысалы, мынандай бір. Қазір біреумен амандасатын болсақ, кімдермен амандасқысы келеді адамдар? Әртістермен амандасқысы келеді ғой, әртістермен суретке түскісі келеді. Бірақ сол нәрсе адамдарды неге алып барады? Мынандай түсінікпен, сіз жүрген жеріңізде осы нәрсені айтып жүріңізші, қараңыз. Ол әртістер негізінде бір жоғарыдағы адам емес еді. Мысалы, ол жоғарыдағы адам, төмендегі адамды қалай салыстырамыз? Мысалы, қараңыз. Бір врач, бір дәрігер жұмысқа келмей қалса, проблема ғой. Бір мұғалім жұмысқа келмей қалса, проблема ғой, бала оқи алмай қалады. Бір электрик жұмысқа келмей қойса, не болады? Сетсіз отырасың. Яғни олар бізге бір қажетті адамдар да, бірақ қай адам электрикпен суретке түсіп мақтанады? Қай адам врачпен суретке түсіп мақтанады? Бірақ бір әншімен, бір әртіспен суретке түсіп мақтанады. Ал сол әртіс жұмысқа келмей қойса не өзгереді? Ешнәрсе өзгермейді. Не өзгереді ал? Тойыңа келмей қойса не өзгереді? Қалтаңда ақшаң қалады қайта. Дұрыс па? Өзің эконом болады. Ол келмей қойғанымен не өзгереді? Ешнәрсе өзгермейді ғой. Мысалы, бір әнші, мысалы, үйінде жатыр, тойға барады, ақшасын алып болды. Кімге не пайдасы бар оның? А бірақ солар қазір кім адамдардың алдында не? Жоғары ғой енді. Адамдар білмеймін. Не үшін ондай болу керек? Ол лайықты емес қой нәрсеге. Ал бірақ лайықты болған адамдарды біз не істейміз? Еліп тұтқан жоқ қой мысалы. Мысалы ойлаңыз да, бір жерге стоматологқа бардыңыз, стоматолог ауыр кеме қапты мысалы. Тындыңыз ғана жерде тісіңіз ана дызылдап жатқан кезде де мысалы. Бірақ оларды ешкім елеп жатқан жоқ мысалы. Сол сияқты басқа да әшейін бағанағы сварка жасайтын адамның өзі де мысалы. Бір жерін құлақ қалды. Сантехник мысалы. Олардың барлығы оны ешкім елемейді ғой, дұрыс па? Сонда адам қай жаққа бара жатыр? Сондықтан біз кіммен амандасқымыз келіп жүргендігіне бір қарап қояйық та, кіммен суретке түскіміз келіп жатыр, кімді шақырғымыз келіп жүр өз үйге, кімге жақындағымыз келіп жатыр өзі. Не дейміз ғой енді? Алла әйтеуір туралықтан айырмасын. Лайықты адамдардың қадірін білейік. Ертең солардың қадірін білмей, бір күні жоқ кезде еңіреп қаламыз ғой.